Сәлем достар, ағылшын тілінде ең жиі қолданылатын 3000 сөздің 15-ші бөліміне қош келдіңіздер. Ал кеттік. Revise – қайталау. Revolution – революция. Reward – марапат. Rhythm – ритм. Rice – рис. Rich – бай. Read – арылту. Мысалы, get rid of old stuffs. Ескі нәрселерден арылту, немесе көзін жою ескі нәрселерден. Ride – міну. Мысалы, ride a bike, ride a horse. Right – дұрыс. Ring – жүзік. Ring – шырылдау. Мысалы, my telephone is ringing. Менің телефоным шырылдап жатыр. Rise – көтерілу. Risk – тәуекел, немесе риск. River – өзен. Road – жол. Robot – робот. Rock – тас. Rock – тағы рок музыка дегенді білдіреді. Roll – роль. Romantic – романтикалық. Roof – төбе. Room – бөлме. Root – тамыр. Яғни өсімдіктің тамыры. Rope – арқан. Rough – қатты, кедір бұдырлы. Round – домалақ. Root – жол. Routine – рутина, немесе күнделікті қайталанатын іс-әрекеттер. Row – қатар. Royal – ақсүйек, немесе королевский. Wrap – уқалау. Rubber – резинке. Rubbish – мусор. Rude – дөрекі. Rugby – регби, яғни американский футбол. Rule – ереже. Run – жүгіру, бегать, яғни етістік. Runner – жүгіруші. Running – жүгіру, бег, яғни зат есім. Rural – ауылдық. Мысалы, rural areas – ауылдық аймақтар. Rush – асығыз. Sad – көңірсіз. Sad – ол happy-ға қарама-қарсы сөз. Are you happy or you're sad? Sadly – көңірсіз. Safe – қауіпсіз. Safety – қауіпсіздік. Sail – парус. Sailing – парус пен жүзі. Sailor – моряк. Барлығымыздың білетін Sailor Moon, ол луна в матросках болды. Яғни моряк, матрос, Sailor. Salad – салат. Salary – зарплата. Sale – сатылым, немесе распродажа. Salt – тұз. Same – бірдей. Sample – образец, үлгі. Sand – құм. Sandwich – сэндвич. Satellite – спутник. Satisfied – қанағаттандырылған. Satisfy – қанағаттандыру. Saturday – сенбі. Sauce – соус. Save – сақтау. Saving – депозит. Say – айту. Scale – масштаб. Scan – скан, немесе сканировать. Scared – шошынған. Scary – қорқынышты. Мысалы, очень страшное кино деген комедияны білесіздер ма? Very scary movie – очень қорқынышты кино. Scene – сцена. Schedule – сабақ кестесі, немесе жұмыс кестесі де бола алады. Scheme – схема. School – мектеп. Science – ғылым. Scientific – ғылыми. Scientist – ғалым, яғни ғылыммен айналысатын адам. Score – бал. Мысалы, what is your IELTS score? Сенің IELTS-тағы балың қандай? Scream –
айғайлау. Screen – экран. Script – сценарий. Sculpture – мүсін, немесе скульптура деген сөзге ұқсайды. Sea – теңіз. Search – іздеу. Season – сезон. Seat – орын, яғни сиденье. Мысалы, I prefer front seat of a car. Маған машинада алдыңғы орын, немесе алдыңғы сиденье көбірек ұнайды. Second – екінші. Second – тағы секунда дегенді білдіреді. Secondary – екінші орындағы. Secondly – екіншіден. Secret – құпия. Secretary – секретарь. Section – бөлім, немесе секция. Sector – сектор. Secure – қауіпсіздендіру. Security – қауіпсіздік. Seed – тұқым, яғни өсімдіктің тұқымы. Осы сабақта бізде өсімдікке байланысты екі сөз, сонда тамыры, бізде root және seed – тұқымы. Seek – іздеу. Seem – елестеу, сезілу. Select – таңдау, етістік. Мысалы, select a table – столикті таңда. Selection – таңдау, зат есім. Мысалы, this is my selection – бұл менің таңдауым. Self – өз, яғни өз-өзін. Sell – сату. Senior – жасы үлкен. Мысалы, senior manager бола алады. Яғни, оның лауазымы үлкен менеджер. Немесе, senior – тағы жасы үлкен адамдар дегенді білдіре алады. Яғни, жалпы үлкен дегенді білдіреді. Send – жіберу. Sense – сезім. Sensible – саналы. Sensitive – сезімтал. Sentence – сөйлем. Separate – бөлек. Немесе бөлу, яғни етістікті бола алады осы сөз. September – қыркүйек. Sequence – тізім, немесе sequence деген сөзді молекулярды биологияда қолданады. Яғни ДНК-ның sequence-ы. Series – сериал. Сериал деген сөзді сонда ағылшынша біз series көпше түрде айтамыз. Series. Serious – серьезный. Seriously – серьезно. Servant – слуга, немесе қызметші. Serve – служить, немесе қызмет ету. Ал service – ол сервис, яғни қызмет. Session – сессия. Set – установить. Сет – тағы набор дегенді білдіреді. Суши сет деген жиі көресіздер, мысалы, менюда. Setting – настройка. Settle – орналасу. Seven – жеті. Seventeen – он жеті. Seventy – жетпіс. Тағы бір рет айтайын. Сандарда әрқашан N-ға аяқталса, ол 11 нәрсе. Ал T, яғни N жоқ болса, ол 70, 60 дегенді білдіреді. Several – кейбір. Severe – қатаң. Sex – жыныс. Sexual – жыныстық. Осы сөзді sex деген, мысалы, сіз визаға, ақышқа анкета толтырғанда, анкетада sex дегенді көрсеңіз, шошып кетпеңіз, ол жынысыңыз дегенді білдіреді. Яғни, sex – female – әйел жынысы, немесе male – male деген еркек. Shade – көлеңке. Shadow – көлеңке. Shake – сілкі. Мысалы, milkshake деген ол сілкінген сүт. Shall – болу. Shallow – таяз. Shame – ұят. Shape – пішін. Share – бөлісу. Sharp – өткір. She – ол. Sheep – қой. Sheet – парақ. Shelf – полка. Shell – мында кәрпі қалып қалды, бірақ та ол ракушка.
Shelter – убежище. Shelter – ол приют дегенді білдіреді. Қазақшасын аударған жоқпын. Мысалы, animal shelter – жануарлардың приют. Немесе тағы сіз жаңбыр жауып тұрғанда өзіңізге убежище іздейсіз. Сонда shelter деп айтамыз. Shift – смена. Мысалы, мен түнгі сменада жұмыс істеймін. I work night shift. Shine – жарқырау. Shiny – жарқыраған. Ship – кеме. Shirt – көйлек, рубашка. Shock – шок. Shocked – шокированный. Shoe – аяқ киім. Көбінесе біз shoes – көпше түрде, себебі бір ғана аяқ киім емес, бізде екі пары. Shoot – ату етістік. Shooting – ату зат есім. Shop – магазин. Shopping – магазин аралау. Short – қысқа. Сол үшін шортыны біз шорт деп айтамыз. Себебі ол қысқа. Shot – выстрел. Shoot – қажет. Ол модальды етістік, жеке сөз емес. Shoulder – иық. Бұл жерде барлығымыздың білетін шампунь – head and shoulders. Бас және иықтар. Shot – shout – айқайлау. Осымен біздің 15-ші бөліміміз бітті. Келесі бөлімде кездескенше.